Жалғастырайық, құрметті көрермен. Маусым ашар, құрметті көрермен. Биыл да Қалеке театры дәстүрден танбай Мұхтар шығармасының шырағы болған Абай спектаклімен 20-шы маусым ашар шымылдығын түрмек. 29-шы кешірім сұраймын. Басты рөлде биыл театр сахнасына 10-шы жыл Абай ролін сомдап шыққан Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Нұркен Өтеулиев көпшілік көрерменді осы маусымда да Абай бейнесімен қарсы алмақ. Биыл театрымыздың 29-шы маусымының ашылуы. Шынымен де бұл спектакльдің жүріп жатқанына 10 жыл болды. 10 жыл деген оңай уақыт емес. 10 жыл бойы Абайдың өмірімен, Абайдың философиясымен, Абайдың терең дүниелерімен танысып келе жатқанымызға, оны азылы көпілі қазір халықтың көкейіне, жүрегіне жеткізіп жатқанда жайымыз бар. Сондықтан осы ашылу биылғы құтты болсын деймін әріптестеріме. Ендеше бүгін талантты, талапты жас Абаймен болмаса, ойшыл ғұлама көпті көрген, жүрегі күйген ел ағасымен жолыққыңыз келсе, театрға сығыңыз құрметті көрермен. Дәстүрлі шара жылдағыдай сағат 17:00-де театр алаңында қызыл кілемде салтанатты түрде ашылады. Осыған орай біз студияға театрдың директоры Асхат Максимұлын шақырған болатынбыз. Қайырлы таң. Расымен де, құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық музыкалық драма театрының директоры, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, философия ғылымдарының докторы Асхат Максимұлы Маймиров. Аға, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Рахмет, қайырлы таң. Енді бүгін сіздерде бұйыртса жаңа маусым кешке сағат 17:00-де ашылады. Құтты болсын дегіміз келеді бірінші кезекте. Дайындық қалай? Дайындығы өте керемет. Жалпы маусым ашар, бұл көрермен мен театр актерлар үшін, театр ұжымы үшін ерекше мереке. Себебі арада 2-3 айдай демалыс болады. Сондықтан демалыстан шыққаннан кейін актерлар да өздерінің көрермендерін сағынады. Енді театрдағы спектакльдің барлығы сол патша көңілді көрермен үшін ғой. Соларға бүкіл жаңағы бүгін енді Абаймен ашылғалы жатырмыз. Сол бүкіл сахна арқылы көркем шындықты жеткізу, біздің сахнадан үлкен бір философиялық ой тастау, көрермендерді сол бір таным, тағылым әлеміне шақыру. Міне осындай үлкен ұлы мақсаттар ғой актерлардың бойында. Сондықтан 29-шы маусым биыл енді азымыз кішкене көңілімізде қимастық бар. Себебі біз осы сахнада 29 жыл артистер еңбек етті. Сонау Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жақып Омаров ашқан кезеңнен бастап, 90-шы жылдардың аяғы, 91-шы жылдардан бастап, сол осы шағын ғана ғимаратта небір қойылымдар болды. Бұл арада халықаралық фестивальдер өтті. Ал келесі жылы енді жаңа театр ғимаратында боламыз. Сол жерде боламыз. Жаңа ғимарат, жаңа маусым, жаңа ғимаратта келесі жылдан. 30-шы маусым біздің мерейтойлық маусымымыз келесі жылы. Енді бұл елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың идеясы, мемлекет басшысы президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жіті қадағалауымен, тапсырмасымен іске асып жатыр. Атақты Мобитекс компаниясын жақсы білеміз. Албандық үлкен швейцарлық компания. Ол Астана операны салды, басқа да үлкен мынау әлем кеңістігіндегі көптеген осындай мәдени ғимараттарды салды. Одан өте тәжірибелі компания. Сондықтан мен ойлаймын, Еуразия кеңістігінде теңдесі жоқ жаңа бір ғимарат пайда болады. Оның екі залы болады. Үлкен зал 650 орындық адамға көрерменге арналған және 250 орынға арналған жаңа шағын залы болады, шағын сахнасы болады. Сондықтан мен ойлаймын, енді келесі жылы ол сахнада үлкен жоспарлар болады, ұлы жоспарлар болады. Бұйыртса асыға күтеміз, себебі шыны керек көрермендер Қалеке театрына сыймай қалатын жағдайларда өте көп болатын, себебі сіздердің спектакльдеріңізді көруге асық көрермендер өте көп. Енді жаңа ғимарат, үлкен зал, бұйыртса көрермендерге лық толы болсын дегіңіз келеді. Әрине, әрине. Менің ұғымда енді оларда да үлкен халықаралық жобалар жасалу керек, керемет-керемет қойылымдар, әртістердің сан жағынан, барлық жағынан сол салынған үлкен ғимаратқа, асқақ ғимаратқа, биік заңғар ғимаратқа біздерді шығармашылық көркемдік жағынан сай болуға тырысамыз, соған еңбек етеміз, қызмет етеміз деген сияқты. Ал енді бүгін дәстүр бойынша сол әртістер өздерінің көрермендерімен театрдың алдындағы шағын алаңда кездеседі, қызыл кілеммен жүріп өтеді.
өтеді, себебі енді біз құттықтап келетін басқа да театр жұмдары бар, өнер адамдары бар. Біздің мына Нұрсұлтан қаласы әкімдігіне қарасты осында 5-6 театр бармыз. Сондықтан сол біздің әріптестерімізде бір-бірімізді құттықтап, сонда бір арқа-жарқа, жақсы бір көңілгеймен бас қосатын кезеңдер. Сосын енді жаңа ғана көрсетті, ұлы Абайдың рухын арналған, сол Мұхтар Әуезовтің Абай трагедиясы бар атақты, сол трагедиямен 10 жыл бойы ашылып келе жатыр. Олай дейтін себебіміз, енді біздің театрымыз Қалеке Қуанышбаев атында ғой, біздің қазақ сахнасының ұлы көрнекті тұлғасы, рухани әлеміздегі ұлы тұлға. Қалеке атамыздың жалпы актерлық шығармашылығындағы бой тұмары, төлқұжат іспеттес рөл бұл Абай. Есіңізде болса, 43 жылдары Абай фильмі түсіреді, Абай әндері. Сосын одан кейін Асқар Тоқпанов сахналайды, Мұхтар өзі тамсанып, Қалеке Қуанышбаевтың өнеріне үлкен жоғарыға баға берген. Сондықтан сол Қалеке Қуанышбаевтың паспортымен біздер міндетті түрде ашылып отырмыз керек. Мен ойлаймын, келесі жылда маусымның ашылуы да жабылуы да осы Абаймен іске асып отырса, ол нұр үстіне нұр болады. Себебі енді келесі жылы ұлы атамыздың 175 жылдығы мерейтойы, қазірдің өзінде үлкен мынау мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен үлкен челлендж басталды. Қазақстанды былай қойған кезде әлем кеңістігіндегі мықты өнер қайраткерлері, әншілер, композиторлар, актерлар барлығы сол Абай өлеңдерін, қара сөздерін оқып жатыр. Бұның өзі біздің Абайдың, Хакім Абайдың шын мәніндегі адамзатқа ортақ ұлы тұлға екендігін дәлелдейді. Расымен енді жаңа да біздің көрермендеріміз байқаған Абай, Хакім Абайдың екі образын, біреуін Нұркен Өтеуілов сомдайды, ал екіншісін Қазақстанның халық әртісі Аға Абайды Тілектес Мейрамов сомдайды. Енді бұларда айта кетерлік жағдай, бұларда театрдың құрамы түгел қатысады, себебі Абай өмір сүрген заман, жаңағы Керімнің сатқындығы, Айдар мен Ажардың үлкен аяулы арманы, сезімі, олардың Абайдың соларға араша түсуі, Әйгерімнің сахнада жүруі, жалпы Әбіштің болмаса Құйрықты жұлдызда жарқ етіп Мағышқа деген махаббатын жеткізуі, бұның барлығы сахнада көрсетіледі. Бұларды енді сол кезеңдегі Абай сүрген қоғам, орта, Абайдың аманаты ең соңында. Сондықтан театр труппасы түгелде қатысады. Қазір сол театрдың алдында дайындық жүріп жатыр бізде. Енді меніңше біздің Нұркен әбден піскен толысқан актер, негізгі рөлді Абайдың бейнесін керемет етіп сомдайды. Нұркеннің өзінің қолтаңбасы бар. Жалпы сол жаңағы біз айтқан қазақ театрының, біздің актерлық мектептегі Қалекеден басталған Абайлардың ішінде енді көптеген Абайлар шықты сахнаға. Ол Кеңестер одағының халық әртісі Ыдырыс Ноғайбаевтың Абайы болды. Болмаса бертінде Болат Әбділманов ойнаған Абайлар болды. Сондықтан осы Қалеке театрында Нұркен ойнайтын Абайда өзгеше Абай. Сондықтан енді ерекше орны бар. Сол ерекше бір жан дүниесімен жеткізеді. Енді Абай болатын күні Нұркен де Тілектес ағаға театрға ерте келіп мына бейнеге кіру, себебі дәл мынандай тарихи көркем бейнен ұлы тұлғаны сомдау жеңіл-желпі дүниелерді талап етпейді. Адамда ойдың концентрациясы болады, сезімнің бір жинақтылығы, шоғырлануы деген болады. Сондықтан бұл тұрғыда Нұркен де Тілектес ағамызда өте рөлге сондай кірпияс, сақ, жауапкершілікпен қарайды. Енді жуырда ғана мен Абай елінде болып келдім. Себебі олар да Әмина Өмірзақова атындағы үлкен 100 жылдығына арналған театр фестивалі өтті. Биыл республикалық дәстүрлі түрде фестиваль өтіп тұрады. Біз Қалеке Қуанышбаев театр сол фестивальға қатысып қайттық. Енді оларға еліміздің 12 театры бақсынады. Сол арада енді Әмина Өмірзақова арналғандықтан олардағы жүлденің ішіндегі ең қомақтысы сол әрине үздік спектакль, сонымен бірге Әмина Өмірзақова атындағы арнайы үлкен әйел адамның бейнесін сомдауға арналған жүлде болды. Біздің театрымыз мынау Ләйлі Мәжнүн спектаклімен қатысты. Оны қойған белгілі режиссер, мынау түркітілдес мемлекеттерде ол кісінің есімі ерекше жаңағы сипатқа ие, Барзу Абдыразақов сахналаған. Сол Ләйлі Мәжнүнде ананы ойнаған, соларда 2-3 бейнені қатар алып жүреді Ботагөз Мақсұтова. Сол Ботагөздің бейнесіне
қазір алқасының төрағасы Асанәлі аға, Әшімовте басқалар да тәнті болып, сол жүлдені біз алып қайттық. Енді алда да жоспарлар бар, үлкен жоспарлар бар. Осы бір айдан кейін Рахымжан Отарбаевқа арналған Атырау қаласында үлкен халықаралық театр фестивалі өтеді. Сол театр фестиваліне біздің үшінші мәрте өткізілген жатыр. Бізде елімізге еңбек сіңірген қайраткер режиссер Нұрлан Жұманиязов қойған Әміре Қашаубаев туралы спектакль бар. Сол спектакльмен қатысады. Бұларда да көркемдік тұрғыдан үлкен палатный іспеттес қойылым. Сондықтан театр ұжымы түгел қазақша айтқан кезде тайлы тұяғымызға қалмай барамыз. Атырауға үлкен театр мерекесі болайын деп жатыр. Осындай үлкен-үлкен жаңалықтар бар. Алда енді маусым ашылғаннан кейін жоспарда жаңа қойылымдар, премиялар міндетті түрде болады, міндетті түрде болады. Түсінікті. Енді құттықтаймыз. Жаңа маусым құтты болсын. Енді тікелей эфир уақыты шектеулі болғандықтан дәл қазір сізде керемет мүмкіндік бар. Елорда тұрғындарын бүгін сағат 17:00-де жаңа маусымның ашылуына шақырсаңыз. Міндетті түрде енді біздің қадірменді өнер сүйер, театр сүйер қауым бүгіннен бастап біздің Қалибек Қуанышбаев атындағы үлкен қара шаңырақтың театрымыздың маусымы ашылғалы жатыр. Сахна шымылдығы Абай қойылымен ашылады. Сондықтан театр алдында өтетін 17:00-де үлкен өнер шеберлерінің сіздермен кездесуіне, сіздермен бір салтанатты жағдайда жүздесуіне шақырғым келеді. Қызыл кілеммен жүру болады. Біздің еліміздің үлкен өнер шеберлері ән жырларын табыс етеді. Сондықтан театрға қош келесіздер, патша көңілді көрермен. Я бұйыртса, кешке бізде барамыз. Ұжыммен сағат 17:00-де жолыққанша. Енді Асхат Максимұлы, уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Жаңа маусым құтты болсын, сәттілік тілейміз. Ал енді қыздар, сөз кезегі өздеріңізде.